Саламатсыздар ма оқушылар, 6-шы сынып математика кітабының 318-ші есебін шығарайық. X-тің бүтін санын мәнін табыңдар делінген екен, ендеше бірінші есебімізді жазайық. Бірінші есебімізде былай мысал, 1 бүтін 10-нан 3-тен үлкен бүтін санын ойлайық, я? 1 бүтін 10-нан 3-тен үлкен бүтін сан бізде 2. Яғни 2-міз 2 бүтін 10-нан 4-тен кіші ма? Кіші, олай болса біздің X-іміз нешеу? 2-ге тең. Жазатын болсақ, мысал бұлай жазамыз. 1 бүтін 10-нан 3-тен үлкен бүтін сан 2, бұл 2-міз 2 бүтін 10-нан 4-тен кіші. Екінші есебімізді шығарайық. Минус 1 бүтін 10-нан 6-дан үлкен бүтін сан бізде минус 1 болады. Бұл жердегі тапқан минус 1-іміз 0-ден кіші. Үшінші есебімізді шығарайық. Минус 8 бүтін 10-нан 5-тен үлкен бүтін сан минус 8 болады. Минус 8-іміз минус 7 бүтін 1-ден 25-тен кіші. Төртінші есебіміз минус 0 бүтін 10-нан 7-ден үлкен бүтін сан 0 болады. 0-ден үлкен сан 0, 10-нан 5. Өте қарапайым әрі жеңіл есеп.